Әлия Молдағұлова музейі жаңа құнды деректермен толықты. Бүгін Боевое братство қоғамдық қоры мұражайға 101-ші, 312-ші және 373-ші атқыштар бригадасының қатарында отан алдындағы борышын атқарған ақтөбеліктердің тізімін тапсырды. Салтанатты жиында сондай-ақ іздестіру жұмыстарына қолдау көрсеткен азаматтар мен республикалық ғылыми зерттеу байқауында топ жарған мектеп оқушысы марапатталды. Бұл ақпарақта 101-ші атқыштар бригадасы мен 312-ші атқыштар дивизиясының сапында болып, отан үшін от кешкен жерлес жауынгерлердің есімдері жазылған. Қоғамдық қор Орынборда жасақталған 373-ші атқыштар дивизиясының да тізімін тарту етті. Марс операциясына қатысқан әскери бөлім қатарында ақтөбеліктердің де болған тарихи деректер растайды. Маңызды құжатты құрастыруға бүркіт іздестіру тобының командирі болған Дмитрий Жук, шаңбасқан мұрағатты ақтарған Глеб Чугуновтың еңбегі зор, дейді жиналғандар. Өте үлкен материал, керек материал, неге десеңіз, бұл ағайындары, тумалары, іздеп тауымы жүрген тізімдер, солдаттардың тізімдері бар шығар деп, соны беріп атымыз. Мүмкіндігі келген адамдар осы музейге келіп, тізімдерін қарап, бауырларын табуы мүмкін. Салтанатты шарада сонымен бірге іздестіру тобына қаржылай қолдау көрсеткен жомарт жандар марапатталды. Жүйелі жұмысты өзінің ғылыми зерттеу материалын арқау еткен нөмірі 11-ші мектептің 4-ші класс оқушысы Надежда Мацугина қоғамдық қордың алғыс хатына ие болды. Я делала проект под названием «История поисков движения Октябрьской области». Мен Ақтөбе облысындағы іздестіру қозғалысының жұмысы туралы жобамды қорғадым. Бұл тақырып маған бөтен емес, өйткені менің әкем осы іздестіру тобының құрамында жұмыс істейді. Әрбір сапары туралы бізге айтып отырады. Өскенде әкемнің жолын қуып, мен де қан майданда қаза тапқан отандастарымыздың ерлігін насихаттағым келеді. Пандемияға байланысы бұл өңірдегі іздестіру отрядтарының жұмысы тоқтап тұр. Індет қаупі сейілген соң іздестіру қозғалысы жұмысын жалғастырмақ. 2021 жылдың көктемінде Ресейдің Новгород облысында қазба жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Жазда сұрапыл соғыс болған тарихи жерлерге саяхат ұйымдастыру ойда бар. Гүлдана Байқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.